Айыртау ауданында өнеркәсіпті дамытып, тұрғындардың жалақысын көтеру керек. Аталмыш ауданға іссапармен барып, оның әлеуметтік экономикалық деңгеймен танысқан Ерік Сұлтанов аудан басшылығына осындай тапсырмалар жүктеді. Кездесу барысында барлық саладағы жетістіктер мен кемшіліктер қызу талқыға түсті. Материалды Қазақстан Петропавл арнасының тілшілері әзірледі. Айыртау облыстағы туризмді дамытуға қолайлы аудан, сондықтан да өңір басшысы Ерік Сұлтанов ең алдымен Қарасай Ағынтай мемориалдық кешеніне барды. Қазақтың тарихына қызығушылық танытқан туристер көрші елдерден де келеді екен. Ауданда ағаш техникалық тиектер жасаумен айналысатын Углежок жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмыс істейді. Оның құрылысына 450 миллион теңге жұмсалыпты. Аудан орталығындағы жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған мектеп-интернаттың тынысы да өңір жетекшісінің назарынан тыс қалмады. Мұнда 163 бала тәрбиеленуде. Компьютерлік сынып, мультимедиалық кабинет, соңғы үлгідегі спорт жабдығымен қамтамасыз етілген зал бар. Білім ордасының жұмысына көңілі толған Ерік Хамзаұлы ұжымға теледидар сыйлады. Бұдан соң облыс әкімі ғасыр Айыртау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. Серіктестік ауыл және орман шаруашылығына арналған қондырғылар мен машиналарға техникалық қызмет көрсетеді. Он және жарма өнімдерін даярлаумен айналысады. Әлеуметтік маңызды нысандарды аралағаннан кейін өңір жетекшісі аудан активімен кездесті. Жиында Айыртаудың қазіргі жағдайы талқыға түсіп, алдағы жоспары қарастырылды. Ауданда бизнестің жол картасы 2020, жұмыспен қамту 2020-сында мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылуда. Кириловка ауылында сүт өңдеу цехі қайта жарақтандырылуда. Аудан тұрғындарының 85% сүтпен қамтуды жоспарлап отырмыз. Жыл басынан бері 1000-нан астам адам жұмысқа орналасты. Оның 700-ге жуығы тұрақты жұмыспен қамтылған. Аудан әкімінің баяндамасын тыңдаған Ерік Хамзаұлы кейбір бағыттағы көрсеткіштерге көңілі толмайтынын жеткізді. Айталық, жыл басынан бері негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 1,5 миллиардты құраған. Ол аздық етеді, деді аймақ басшысы. Жарты жылдың қорытындысы бойынша өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, жұмыспен қамту және денсаулық сақтау салалары бойынша экономикалық өсім байқалмайды. Бюджеттің тиісті орындалуында, мемлекеттік бағдарламалардың іске асуында да сұрақтар туындап жатыр. Ауыл шаруашылығында импортталған мал саны аз. Осы бағыт бойынша жұмыс жасаңыздар. Айыртауда 31 туристік нысан бар. Аудан басшылығының айтуынша, олар алдағы уақытта Ресей Федерациясының Түмен қаласымен әріптестік орнатпақ. Ерік Сұлтанов туризмді әлі де дамыту керек деді. Ауданның әлеуметтік экономикалық даму қарқыны талқыланған соң сөз тізгіні тұрғындарға берілді. Жиналысқа қатысқандар облыс әкіміне сұрақ қойып, шешілмей жатқан мәселелерді көтеру мүмкіндігіне ие болды. Аудандық жастар бастамасы орталығының директоры Әсет Қожахметов барлық жастар атынан өтініш білдірді. В районе большая очередь на жилье. Возможно ли строительство новых домов для молодых специалистов по программе «Доступное жилье»? Ұсынысты тыңдаған Ерік Сұлтанов ауданға жас мамандарды тарту керектігін айтты. Әсіресе ауыл шаруашылығы мамандарының жетіспеушілігі сезіледі. Жиында айтылғандай, оларды баспанамен қамтамасыз ету қарастырылмақ. Ал аудан ақсақалдары ауыл арасындағы жол проблемасын көтерді. Өңір басшысы қоғамдық мәселенің қарастырылатынын айтты.